Біз тұрған мына Шаян индустриалды аймағының құрылысы басталғанына бірнеше жыл болған. Атауын алыстан көрінетінде етіп жасағанымен, іші қаңыра бос тұр. Ел экономикасына сүбелі үлес қосуға бағытталған дәл осындай басы бар аяғы жоқ жобаларға мемлекеттен аз қаражат бөлінбесе керек әрине. Дәл қазір мұнда қарқынды жұмыс пен қызу тіршіліктің орнына сарғайған шөп, қураған жантақ жайылып жүрген малды ғана көре алдық. Шаян экономикалық аймағының құрылысы 2014 жылдың соңында басталып, 2016 жылы аяқталғанмен бірде-бір жоба іске асырылмаған. Жыланды елді мекеніндегі арт шаптырым жердегі қоршаудың ішінде қазір жалғыз үй тұр. Десек те инфрақұрылым жүйелері жүргізіп, электр қуаты тартылған. Кәріз жүйесімен 1 шақырым ішкі жолдар төселген. Соның бәріне 343 миллион теңгедей жұмсалған. Индустриалды аймақ Бәйдібек ауданында болғанымен аудан басшылығы біздің қатысымыз жоқ деп өздеріне шаң жуытпай отыр. Жауап бере алмаймыз дейді. Мен ол жөнінде ештеңе білмеген соң ештеңе берем. Жоқ, сіздердің аймақтарыңызға сіздерге не қарайды ғой бұл? Сіздердің территорияларыңыздағы Бәйдібек ауданында. Бізге қарағанмен біз заказчик болмағанбыз, ештеңесін істеткеніміз әлі объект бізге қабылданбаған. Даже энергетика қабылдап, бізге өткізбеген, өткізу қабылдау актісі болмаған. Сондықтан ештеңе бере алмаймыз. Аудан облысқа сілтеді. Жырға айналған аймаққа жауапты облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы. Тапсырыс беруші тарап индустриалды аймақты қабылдаудың ұзаққа созылуын су тапшылығына әкеліп тіреді. Олардың айтуынша, су Жыландыдан тартылса, ондағы тұрғындар сусыз қалады екен. Су мәселесі шешіліп жатыр. Проекті бойынша аудан әкімдігі жасаған. Қасындағы елді мекенмен жасағанда үйірді барлығы 4 литр секундына ғана халыққа жетті әдір. Олар халыққа суды жақтан алдырмай қойды деген. Облыстық энергетика басқармасы миллиондар жұмсалып, жобасы жасалған экономикалық аймақта Бәйдібек ауданы мен облыстық кәсіпкерлік палатасы игеріп кете алмай отырғандығын айтады. Себебі бірде-бір кәсіпкер мұнда келуге құлықсыз. Ал 5 жылдан бері қаңырап, жері жайылымға айналған индустриалды аймаққа судың ауданның есебінен тартылатынын айтты. Мына кәсіпкерлік тарапынан ешқандай жұмыс жасалған жоқ. Аудан әкімдігі сол жергілікті кәсіпкерлер ұйымдастырамын деп тұр ғой. Сол басында жаңағы сол кәсіпкерлер сөзді жерге заявка беріп алған 3 гектардан, 2 гектардан. Соны алып енді құрылысын бастамай отырды. Орай келгенде айта кетейік, экономикалық аймақ туралы аудан берген мәліметпен облыстық энергетика басқармасының келтірген деректерінің сай келмеуі миллиондар жұмсалған индустриалды аймақтың тағдыр сен саларда, мен салардың кебін кигенін байқатады. Шаян өндірістік аймақ туралы дерек жазылған билбордта оған аудандық бюджеттен 13 миллион 800 мың теңге бөлінгендік жазылған. Ал өздері бір тиында шығармадық деп еді. Қос тарап кімге сілтерін білмей жүргенде миллиондар жұмсалған жоба сол күйі қаңырап бос тұр. Гүлнұр Әмірәлі, Жабраил Касимов, Нұркелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтары қызметі.